мынада болсун. Тиричилиги ушундай. Жоголуп кетпей, бат-баттай эле келип турсаң. Машинам бузулуп калбадыбы? Сен деле жоголбой келип турсаң. А, доска, күзүмө отурат го. Учурашпайлычы. Саламатсыз папа. Саламатсыңар айла айымдар. Жолу болсун. Каяка жүрөдүңүз? Шаарда балама учурашып келатам. Көп болду көрбөгөнүм. Сагынып аябай куса болуп кеттим. Уулумду көрбөй жүрүп өтүп кетпейин деп коркуп ошон үчүн атайы чыгынып барып. Коюңуз апа, андай дебеңиз. Сагынычыңызды таратып келаткан турбайсызбы? Ооба, ооба. Эркиндер кандай экен? Жакшы жүрүшөбү? Жакшы. Жакшы айланайын, жакшы турушуптур. Келиниңиздин ысык чайын ичип, небере житин искеп келаткан турбайсызбы? Ооба, ооба. Алар да сизди аябай сагынгандыр. Апа? Балдар, у айна анайындар, бери келгилечи, бери келгилечи. Силер эркиндин баласыңарбы? Атаңар үйдө? Анда чурка чакырып келгилечи, аны алып кетелиңдер. Айна анайындар. Алдыңа кетейин. Эмне издеп келдиң? Каралдым. Сагындым сени. Кубалаба мен антип эле анайын. Мен сендей апам жок. Канча айтам, кетип кал бул жерде. Жок дегенде алдагы чачыңдан сылап мойнуңдан бир чыттап алайынчы. Кичинекей неберелериме атайлап курут май сармай. Сөзгө түшүнбөгөн кандай немесиң? Кайт, балдардын жүрөгүнүн ортосуна. Бир чыттап алайын, кагылып кетейин. Ай колум, ай окшаттың колум, ай колум. Мынча эмне таш боор болдуң, каралдым. Ушул колум менен сени таптап уктатып чоңойттум эле го. Ушул колум менен сени жетелеп мектепке эрчитип барбадым беле, балам. Ушул колум менен сен ооруп калганда сени мурунга кысып кучактап жараткан баламды айыктыра көр деп Кудайга жалынчу элем го, балам. Сени бир көрүп бир жыттабай кетемби, кагылайын каралдым. О жараткан, мен эмне жаздым жакка? Ушунчалык таш боор болдум бу бала. Эмне болду? Эчтеке эмес, айланып кетейин. Бу карчыган адамдын улам бир жери оор жүрөт экен. Кийинки кездерде жүрөгүм оорчу болду. Эми ошончо шаарга баргандан кийин доктурга деле көрүнө келбейт белеңиз. Баламды убара кылбайын дедим. Рахмат айланайын. Үйүм аз эле калды го, акырын басып жетип алам. Болуп турат апа, жакшы барыңыз, оорубаңыз. Кудай ден соолуктан айырбасын сизди апа. Көп жашагыласа дагы кетейин. Жакшы барыңыз. Жакшы абалы. Менин эркин классташымдын апасы. Эс тарткандан бери апасынын көзүнүн сокурдугун жерип жүрөт. Көчөдөн болобу, мектептен болобу, кайсыл жерде жүрбөсүн уруша кетчү. Эмне бир көзү көрбөйбү?
Кептин баары ошондо болуп жатпайбы? Аске. Кайда жүрсөм да артымда жүрөсүң. Самтыраган кейпиңди оңдоп албайсыңбы деп элдин астында уят кылып тез бурулуп басып кетип калчу. Түз! Эркин! Жүр балам, тамак ичип алчы. Тамак даярдап койдум. Жүр ого. Дагы келдиңби? Эмнеге келдиң? Бар жоголчу. Антип айтпачы балам. Сен тамак ичпей, мен сенден уялам. Бар жоголчу. Антип айтпачы балам. Эркин! Токточу, эркин! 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 Эмне башка балдары жокпу? Кайдан? Балдары тургай жакын туугандары жок. Өткөн күндө ресиме келип кетти. Кыяз Эркин дагы апасын кабыл албай кагып силкип урушуп кетсе керек. Шордо келипби? Кандай эмес, балдарым жүрөт. Ан жоголт. Балам сабагын бүттү. Кетип алмай, мага бүтүп бер. Ажамал, Дархан, жүргүлө тамакчыкла. Сага эмне болду? Жүрөгүм жаман түш көрдүм окшойт. Тирдеп кеттирсиң го? Коноктарын кечикти го? Билесиң да, биздикилер дайыма кечигип жүрүшөт. Ии, айтса, Нургүлдү билесиң да, ошонун баласын тууган күнү экен, эртең барып келбейлиби белегибизди алып? Жок, эртең айылга барабыз. Балким көпкө жүрүп калышыбыз мүмкүн. Даярдана берем. Сага эмне жинтийди? Айыл деген сөз оозуңан чыкпачы эле го? Айылга барбайсың эле барбайсың деп башыңды оорутчу элең го? Мына барабыз эртең. Продуктыны кенен ал. Балдарды жылуу кийинт, эртең менен таңга маал чыгып кетебиз. Ажымал! Тарханчик! Бүгүн түртүңөрбү? Канча жылда бир келесиң? Жүр үйгө кирип чай ич эле. Оо, бул жак аяшым болотпу? Кел таанышып алып. Аты Бегимай. Атым Максат. Бегимай. Балдарыңар да чоңоюп калыптыр. Эм жүр үйгө кирип чай ич эле. Эми үй жакын эле эмеспи? Үйгө барып үйдө күтүп аткан киши бар өзүң билесиң. Астында бир сюрприз кылайын деп атам. Кандай дейсиң? Эркин досум. Эми сага айтайын эми, апаң көптөн бери көрүнбөй жүрөт. Кайда кеткенин эч ким билбейт. Үйүнүн астында сени күтүп эле отурчу. Сени келип калабы деп эч ким көргөн жок. Жүрү, үйгө баралычы. Жок эле барып үйдү көрүп келелчи доске. Жүр анда, силер менен мен да барып келейин. Жүр.
Қағылайын оғылым, мен бұл қат менен саға олған сырымдың барын бөлшөйін деп чештім. Бұл ачу чындықты сен сөзсіз білішін керек балам. Атаң да ерте қаза олып, жүліп таяр адамым жоқ жашап келдім. Жаратқанды мұндай орысын осын көтір албай, сөлбіреп тұрдым. Ел ішкенде іч албадым, ел кейгенде кей албадым, ден соғылықта жоқ менде. Жалғыз шенген ұлым болсо, алда менден ұялып, жашуысына тақыр жақын жолын бұды. Мен сен үчін жашавадым беле балам. Үйді чықсам өбегім, ылды түссім жүлегім болот деп едім беле балам. Жалғыз қалсам, қараным болбойт білем. Үмітім тілекке қаршақ талбады. Оқуну да бүттім. Маға бір қыл чайып қарап қойбой кете бердім. Үзімді бұл аламда жападан жалғыз қалғандай сездім. Мұз болып тоңып қалған жүрегімдің қыпындай ғана жері маға жылудай сездім. Имал жердің да жылулығы тарап, жүрегім толығы менен мұштымдай мұзға айланды. 10 жыл тап-тақыр қаварың жоқ жоғалдың. Үйленді, 2 балалы болды деп ұқтым. Айылдан шарға кетші адам көрсемеле, ұлым айтып қойғылачы, мені күті атат деп, қайрылғанымды тоқтатпадым. Ақыры тынымсыз сұраштырып отырып, дәрегінде де таптым. Саға деп май, құрут, қаймақ көтеріп бардым әлі. Тілегім ташқап, мені қабыл алған жоқсың. Өзім салып берген көз, өзімді жек көріп қарап тұрды. Баяғы ачу сөздеріңді қайталап, кейірмек тұрғай, мені қуып жібердің. Сай сөйікті сыздатқан оры менен алышып, үйге қайра келдім. Оғылым, емі сен келсен, балким мен жоқ болым. Сыздатқан оры күн санап күчеп барат. Алдан тайып, түшік тартып жатып қалды. Қандай мейірімсіз болсаң да, бір күн келіп маға Құран оқуырыңа көзім жетеді. Қош бол, оғылым. Өзім менен қошо дағы бір арманды ала кеттім. Баса, менің көзім емдеге соқыр болып қалғанын білесің бұл? Ал уақытта сен 2 жашта болшысың. Сыртта бір топ жаш балдар менен бірге ойынып жатқансың. Мен үй іштері менен алек болып жүргөмін. Бір уақытта сенің қату чаңырған үнің оғылды. Жүрегім шуу дей түшті. Қолымдағы ідішімді қантып таштап, қантып сенің жаныңа жетіп барғанымды да байқамай қалып тұрмын. Құдай, Құдай мұндайдың бетін ары қылсын. Қанарыла шағып қалған қарегінде кішінекей қолдарым менен басып алып ұйлап жатып тұрсын. Көрсе, жығылып кетіп, чырпып көзіңіз сайылып қалып тұр. Қанағыдай, естісім азырдағы жүрегім шуу дей түшеді. Сенің оруға чыдап айылап жатқаныңды көріп, есім оып қала жаздады. Анан өзімді тоқтатып, сені көтеріп алып, орқанаға жүрмедім. Бақтыға жараша шет мемлекеттен келген докторлар да бар екен. Бізді көріп, бору орғандықтан бұ, айтор менен сұнышыма мақұл болысты. Өзімдің бір көзім саға бермей болдым. Операция игілікті өтті. Баштағыдай көріп қалғанға сүйініп тұрдым. Өзім бір көзімді материал менен жауап жүргенге де қайыл елім. Ең негізгісі сен елден кем қалбаған адам қатары қалмақсың. Бірақ күн өтіп чоңойған сайын мені соқыр кемпір деп жердің. Өмір өткенше мен үшін елден ұялып, мені кемсітіп келдің. Башқасын айтпасаң да, бір жолы болса да, апа деген сөзіңе зар болдым.
Өз көзім өзіме жоу болып, өзімді жеп алчыдай қарап тұрды. Бассам тұрсам, соқырлығымды айтып түгетпедің. Бұл ғаламда жападан жалғыз қалғандай тұңғиыққа кептелдім. Алда жаным-ай, шорым әлі жаралттырмын. Ат көтер өз арман менен кетіп барам балам. Баса сандықта менен ескі пальтомдың чөнтегінде сағарнап сайған саймалу бет арчы тұрады. Ошан алып жоғытпай ұрынып жүр. Менден қалған кішінекей белегім ошол болсын. Неберелерімді жақсы қара. Егер аларды қорқытқан болсын, кешіре көрме. Олардың маңдайынан еске албай кетіп барам. Жада қалса жаратылу да көре алған жоқпын. Қош бол, ұлым. Мені естей жүр. Өлсім, дағы бір жолы болсын. Апа деп, құран оқып қой, ұлым. Саға болған чексіз сүйім менен. Қайрымсыз баланы мен қартып төрөдім. Қойыңызға қарып кетесіз. Жоқ, қолдыңа кетіп қалайын, балам. Мен саған разымын, айлан. Мен саған разымын. Мен ойланам, оны өрелеріңді жұттап төрімді отырар кезінде. Мен разымын, сақ балам, разымын, айлан.